Özge akbarat. Surapıl soğus kezinde Batıs Kazakstan oblasının Janibek ауданы da жау шабуылына ұшырағаны мәлім. Фашистер Janibek'teki su мұнарасын атқылап майданға апаратын темір жолды бомбалаған. Біраз үй қирап адамдар мерт болды. Биыл құрылғанына 100 жыл толған Janibek ауданы үшін бұл тарихи фактілердің маңызы ерекше. Соғыс өрті шарпыған Шалғай ауданға қаһарман аудан атағы берілсе деген көптің тілегі бар. Әріптесім Талғат Серікқалиұлын тыңдайық. Yer esimi el esinde. Ұлы Отан соғысында Janibek майданының ең жақын тылы болды. Janibek'teki батырлар аллеясында қан майданда ерліктің өшпес үлгісін көрсеткен Мәншүк Мәметова, Хиуаз Доспанова, Ерденбек Ниетқалиев пен Николай Чуриков сынды қаһармандар мүсіні қойылған. Сұрапыл соғысқа аттанған жерлестер тізімі тасқа қашап жазылған. Al mına mınara Talay Surapıl Şaykası'nın kuvası. 1942 yılın 4-cü kazanında Jau Uşaqtarı Janibek aspanında kezekti märte şabuul uyumdastırat. Sol günü Janarmay tolı cisterna jarılıp, su mınarasına aytarlıktay zahım gelgen. Keyin tırgındar nısandı jöndep, aynaldıra mınaday temir beldikpen tartıp tastaydı. Janibek halkı 40 şaqtı əue soqqısına toytarıs bere jürüp, temir jol katınasının üzülmeuine ülös qostı. Yerlik danqı öşpek emes. Biyıl qurulğanına 100 yıl tolatın audanğa qaharman atağı berilse deydi olar. Мен соғыстың кезінде баламын 8-9 жасар. Біздер неге станцияға 7 шақырым жерде тұрдық. Бомбаның астында болдық. Енді мына айтып отқан азаматтар көп қой біздің Janibek'ten шыққан геройлар. А неге бермеске? Бомбаның астында қалды. Қанша үй қирады? Қанша азаматтарымыз кетті? Дұрыс айтады. Облыс орталығынан Janibek'ке жету үшін 500 шақырым жолды еңсеру керек. Ал ол айтуға ғана оңай. Бірнеше жыл бұрын басталған, алайда кейін түрлі себеппен тоқтап қалған жолдың жыры Janibek жұртының жүйкесін әбден жұқартқаны рас. Бұрын Janibek'тен Орал қаласына бару үшін біздің баратын жеріміз Орал ғой енді. Пойыз болды, сол пойыз қатынасы мында тоқтады. Соны Волгоград-Уральск дейтін пойыз шықты. Сол Волгоград-Уральск пойызы өте ыңғайлы болды, арзан болды. Әуе қатынасын қалпына келтіру жөнінде ұсыныстар болды. Әр жерден дегенмен сол ұсыныстардың бәрі сол ұсыныс күйінде қалып жатыр. Мерейтой қарсаңында Шалғай ауылға белгілі өнер жұлдыздары барды. Түйткілді тұстармен жеткен жетістіктер ақындар жырына арқау болды. Ауыл шетінде аламан бәйге ұйымдастырылды. Көпшілік аударыспақ пен көкпар сынды ұлттық ойын ойындарды тамашалады. Бозгілемде балуандар белдесіп, ғасыр тойына жиылған аудан халқы жәрмеңкеге қатысты. Janibek'te ең жетіспей тұрған нәрсе жол ғой. Жолдың проблемасы басқа ешқандай. Басты жетістігі менше халықтың ауыз бірлігі, тұтастығы, ұйымшылдығы. Иә, менше халық өте жақсы, жақсы тұрады. 100 жыл өтсе де осы Janibek'ті жоймай ұстап тұрған халық қой. Janibek'тіктер осы топырақтан түлеп ұшқан әрісі әйгілі ақын Ғұмар Қараштан бастап, берісі Халима Өтеғалиева, Қапан Мусин, Мансұр Сағатов, Меруерт Өтекешова мен Айтжан Тоқтаған сынды өнер саңлақтарын мақтан тұтады. Солардың ізін жалғаған жергілікті ақын Janibek'тің ғасыр тойын былайша түйіндеді. Менен асқан бір ақын туар бәлкім, сенен асқан үлкені таба алмадым. Талғат Серікқалиұлы, Қанат Махмутов, Елдар Аюпов, Батыс Қазақстан облысы, Хабар 24.